يا رب العالمين يا رحمن يا رحيم. Қызыл Юрт ауылынан Расул Есенеев кешкі намазын қылмаға деп ауыл мешітіне асығады. Міне неше бір еллардың бойында Ясадем дін елына мініп, Аллахтың алдында өз боршыларын толтырмаға шалысып келеді. Бүгінгі күнде Расул Қараша Шеркеш Ислам институтының екінші курсының студенті болады. Йоғары оқу отанында ол мұсылманлық правады, фикхты тергейді. Бүгін өз яшауын дінге қаратқан Ясадем әуелде өз атақында ойланған да еудім деп бөліседі. Имамымызға бірім сона келдім. Тура өзіне бір-екі елдасыларында уже мешітке үйретен еді. Соларды деп біраз себеп болған, что айтып, нетіп, неткенлер, интересный затлар сонман, имамымызға ген заманда, мен обычно деп ойланғанем, деп келіп тұрақпан арасында, деп вообще бес вақт намаз құлағымды есімде жоқ еді, даже ұзатын ақтан да вообще білмейтін мен. Сонда уже имаммен немен сөйтіп, сөйлеп, хабарласып, күн сайын, можно сказать, расып, потому что мен оразада басыламын. Первый раз мешітке келіп, оразада басыламын. И ор күн сайын жиылатын еді оразада мешітке. Арасында мен келіп, нетіп, сөйтіп, неткемен. Сол, получается, бірінші мен как учителім болады. Сол имамымыз Ямбулат, Мижев Ямбулат деп. Аллах саулық берсін оны, насып берсін оны, Алла-Тала. Мен арабский алфавитпен танысқаным, сізге айтсам, ең басы болады Черкесте, менің тек ішке балайым школға үйретен. Біз яшайтан, мені сөйлі Исламский институт тұратан здание, о детский садик Березка еді. Мен кішкелей сонда барғаман басында. Сонда о детский садик жоқ болды, ондан шашылды ма, имзат болды. Сон Исламский институт ашылды онда. И тура біздің үйімізден ұзақты еді. Со үйден неден мен баратын ем, сонда школдан соң студентлер үйрететін еді бізді. Класқа кірістіп, бір бес бала бола керек. Сонан ақыртын алфавиттен еді, сонан үйреніп басыламын. Первый раз атымды, сонан үйренген мен сор курстер жазып атымды, Расул деп арабша. И мен сол атымды ер-ерде жазатын ем, тетрадымда немде сөйтіп жазатын ем, адамларға көрсетіп мінем деп. Білімлерге тартылуы Расулға араб тілін үйренуде, соң сыйлы Құранды білуде өзінің себебін келтірділер. Тектіне өнлерді біздің ертімізде Құран оқушыларының үшінші республикалық конкурс озғарылды. Ене сонда Расул ерлі сынасыларды өтіп қатынасушы болып айырылған еді. Көплеген білімлі ұсталардың ішінде біздің бауырдасымыз сыйлы бірінші орынға тиісілі болды. Биыл вообще бегару не болған бізге. Конкурс, Аллаға шүкір, біздің бір қартымыз алды Алақауынан, третий место. Казаков Эдуард Адил Халқтан второй болды. Мадакай Билял біздің ауылдан третий место алды, и мене біздің ясымыз третий место алды. То есть деп қарасам, мене ноғайлар де, Аллаға шүкір, бек ару виступайтылар. Мында да намаз ұлып басқан заманда, деп ару арабский тілді біліп үйреткенде адамда жоқ еді. Қасымызда, тұғырауымызда еді, жоқ бұр еді, скорее всего деп. Мен уже Россияға шыққан заманда, Новоуренгойға, анда бізде мешіттің имамы бар еді. Мединский исламский университет құтылған еді о. Бек грамотный адам еді, образованный адам болып келген. Сол бізді ақыртынан салайзаттан да үйретіп, нетіп, аңлатып басылады. Тілді мен Ноябрьск деп Уренгойдан 500 километр. Сол городқа барып, сол тілді основной базат сонда неткен мен арабский тілді. А Құранды уже Уренгойда келіп, уже ару етіп, закреплет еттім мен, оны қатырдым уже Құранды, сонда ару етіп, прямо сдавать етіп, со
урок алып, кетип экинчи күн келип, напамиз давать этип, нетип, ошибкаларды исправлять этип, сөйтип турган. Ну, мен ялыстойм анда көп нова жаштар, и мен соны именно неткім келеді, айткім келеді, что именно нова жаштар біз салайда несек, осы келіп ту, со номер один болып тұратан ек, сонда салай мәлетлер ішінде. Адам мәлетлер көбет, құмықлар да, шешелер де. Разные мәлеттер, мұнан Кавказдан ішілерінде, ең первый места алатан салай наукалардан. Тіл босын, арабский босын, Куран босын, фиқ босын, фиқтен, о, мусульманский права. Бізім нұға ясылар еді. Балалы үй базар, баласыз үй мезар дейді халық. Ақиқаты манда балалар болған ерде берекет те, насып те бар. Расул өзінің ян қосаға Альфияман бірге әйелдерінде 6 балады тербиялайдылар. Есенейлердің татым әйелдерінде сыйлы құранды оқу, сураларды яттан үйрену әдеттегі зат. Сәбилердің барсы де араб тіліне үйренеділер. Бес қардаштың сыңар қарындасылар Айша икон болса, құранды яттан білмеге хафиз ұлмаға мұрат етеді. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم قال يا قوم إني لكم نذير مبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا Әлі кішкенеке Саид те атанасылардан артқалма сүймейді. Аузу биллахи мина сайтони рәдим, арахмани рәхим, таббат яда абиле хабиуа табма ахна. Республикалық конкурсында өзінің күшін сынап қарар үшін сәбилердің бәрісі барма болы әділер. Ама әйелден елші болып Дауд сайланды. Көп сәтілер ербала кітаптың алдында оқу да ұзғарды. Икон манелігі болған конкурста Дауд оға қаратылған сенімді ақлады. Үшінші сыйлы орынға тиесілі етілінді. Бисмиллахиррахманиррахим. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طهاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها Адамлар икон айел деп айтылса, там 4 бала или 3 бала или 5 бала ойланадылар, біраз аше нада сатып амарек, анау нада сатып амарек, ну, со материальный расходлар нелер, о затлар орда аше бар, орында өзінің шай орынлары бар, но о, первый очередь ту, первый очередь қиын, әрбір балаға мені именно достаточный внимание уделять етпе қиын. Мен зат аңлаған, мен точно аңлаған, самый драгоценный, самый бағалы адам бер алатан зат яшауында басқа адамға өзім заман. Құран оқушылардың республикалық конкурсының жеңушісіне регионның басшысының атынан бас сауға хаджыға бару болды. Бұл зат үшін Расул Бек мүсіреулі. Тапқан етімісінде тоқтамай, ол алдыға тағы да білімлерін өстірме мұрат етеді. Сонымен біргесіне де ол ауыл балаларын да араб әріплерге ем оқуға үйретеді.
Өзімді бек білімлі адам көрмеймін, вообще. Но білгенімше, неткенімше үйретемін. Болаттан вообще бір недопонимание де болмау болады, вообще шығатан арасында не так біреу аңлап или вообще, ну, диалог создавать етіп, бірімізді тыңлап, қойым естіп, сөйтіп, сөйлеп. В любом случае етпей керек, чтобы айтқан сөзің или еткен затың пайдасы ондай. Сосы алимет білімлерге ұмтылысылы, намыслар ман келісті ешайтаған айелге біз тек игілікті ем мол берекетті сағынып қайтамыз. Үйіңізге яқшылық дейміз.